Қарағандыда бокстан Қазақстанға еңбегі сіңген жаттықтырушы ғалым Жарылғаповты еске алуға арналған халықаралық турнир өтіп жатыр. Сайысқа Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Моңғолия, Қырғызстан, Тәжікстан және Қытай елінен 150 боксшы қатысуда. Олар 11 салмақ дәрежесінде бақтарын сынайды. 31-ші рет ұйымдастырылып отырған жарыстың құрметті қонағы атақты боксшы Рой Джонс. Бокстан әлемнің 5 дүркін чемпионы өнерден құралақан еместігін көрсетті. Джонс ән орындап жұртқа көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Келешекте ол Қазақстанға да арнап ән жазатын айтты. Мен әрдайым тәуекелге бел бұғуға дайынмын. Егер мүмкіндік туа қалса, мен оны жібермеймін. Менің ойымша бұл чемпионның ой өрісі. Ән айтуға да қабілетім барын сеземін. Осылай өз-өзімді дамытамын және алға қойған мақсатыма міндетті түрде жетемін.